Армысыздар, ТДК 42 телеарнасында күндізгі ақпараттар қызметі. Студияда Айдана Мәуленқызы. Атырау қалалық ветеринариялық станциясы ит пен мысықтың өлексесін арнайы орындарда өртеуге тендер жариялаған. Тендер шарттарына сәйкес мердігер осы жылдың 31 желтоқсанына дейін 2600 өлексені өртеуі керек. Оған бюджеттен 3 миллион теңге қаржы бөлінген, ал белсенділер болса, мемлекет қаржысын қатыгездікке қимай, неге дұрыс жолға жұмсамасқа деп кері пікірін білдірді. Мәселенің мән-жайын әріптесім тарқатсын. Қауіпті жұқпалы аурулардың тарауынан және ауаның экологиялық ластануынан сақтану мақсатында ауланып жойылған қаңғыбас иттер мен мысықтардың өлекселерін арнайы құрылғыда өртеу керек деп әкімдік тендер жариялаған. Алайда бұның өз кері әсері бар деп наразылық білдірді белсенділер. Біріншіден, бөлініп тұрған ақшаның бәрін бөлетін болсақ, әрбір ит пен мысыққа, анда шығып отырған тиындар санайтын болсақ, ол деген ешқандай табысы болмайды. Әрбір істеп отырған адамға, ит ататындарға. Енді табысы болмаған себебінен ешкім ондай істемейді де. Заң бойынша дұрыс. Сол себептен ойлаймыз, ол деген ақшаны былай қарай, солға қарай, әлде дұрыс емес жолмен алып кету. Ит пен мысықты өлтіргенде не болады бізде? Шықандар көбейеді. Оған тағы ақша бөліну керек па? Бұл ақыр аяғы үкіметтен қаржы бөлудің жолы ма деп күдіктенеді белсенділер және қаламызда түрлі қалдықтарды азық қылатын ит пен мысық азайса, дала тағылары көбейе ме деп алаң. Как простой житель, который также непосредственно помогает животным. Біздер мерімді жүрек волонтерлары көшеде жүрген ит мысықтарды емдеп, адамға шаппайтында етіп жан-жақты қарастырып барып, қайта көшеге жібереміз. Енді біз бұларды атып, өртеп жібереді деп қорқуымыз керек. Бізге жақын уақытта бұндай қатыгездікке тыйым салынады деп уәде берген. Неге оған бөлінген қаржыны дұрыс жолға жұмсамасқа? Көшеде шамамен 20 мыңға жуық кезбе ит болғанымен олардың жартысынан көбі жыл сайын атылады екен. Бюджеттен бұған 2020 жылы 5 миллион 280 мың теңге бөлінсе, 2021 жылы 3 миллион 370 мың теңге қаражат қарастырылған. Жауаптылар біз түскен өтініш негізінде жұмыс жасаймыз дейді. Қала халқынан түсіп тұрған өтініштер бойынша, басынамынан сол өтініштер бойынша жұмыс жасаймыз. Өтініштер бізге күнде келіп түседі. Мына біздің дүкеннің алдында дүкенге кіре алмай тұрмыз, қаңғыбас иттер тұр, балдарымыз мектепке бара алмай, іздерінде иттер, солардан қорқамыз, сол иттерден тазалап беру, аулап жойып берсеңдер деп. Тендердің жарияланғанына бір апта уақыт болды, ал қалалық бөлім тек келген тапсырманы орындайтын жеткізді. Облыстық ветеринария бөлімі болса, белсенділер пікіріне құлақ аспай отқан көрінеді. Осы мақсатта зау волонтерлар жергілікті тұрғындармен түйткілді мәселені шешу үшін бейбіт шеру өткізуге рұқсат сұрап отыр. Райымбек Әділгерейұлы, Айбек Байзақов, ТДК 42, Атыраудан. Батыс Қазақстан облысында португалиялықтар жаңа құс фабрикасын салмақ. Бұл туралы облыстық әкімдікте өткен жиында белгілі болды. Инвестициялық жоба жаңа жұмыс орындарын ашуға көмектеспек. Облыстық әкімдікте жиында аймақ басшысы португалдық тараппен кездесті. Басты мақсат бірлескен қызмет. Португалдықтар Қазақстан аумағында инвестиция құйып жұмыс жасағысы келеді. Бүгінгі келген мақсатымыз: біз топ португалдық компаниялармен Батыс Қазақстан облысының әкімдігімен меморандумға қол қою үшін келдік. Қазіргі таңда Қазақстанның экономикасы тұрақты және инвестиция құюға қолайлы. Қазір құс шаруашылығын дамыту үшін меморандумға қол қойылды. Жиын барысында құрметті консул Ақжайық өлкесінде салынатын құс фабрикасы қос тараптың алғашқы жобасы екенін атап өтті. Жобалардың маңыздылығына облыс әкімі де тоқталды. Жобаларымызды талқылап, осы 5 айдың ішінде сіздер осы жобалар бойынша зерттеулерді жасап, техникалық зерттеулерді жасап, бүгін алғашқы келісімге келіп отырмыз. Енді нақты айтатын болсақ, осы біздің облысымызда үлкен құс фабриканы салуға ниет білдіріп отырсыздар. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы. Батыс қазақстандық Қайрат Кәрімовтың есімі ерен еңбегі арқасында елге танымал. Оралдық ғалым соңғы жылдары алма өсірумен шындап шұғылданып, тәжірибелік бақ отырғызған. Осы арқылы бағбан батыстың апта ыстығы мен аязына бейімделген, жоғары өнім беретін жеміс сұрыптарын анықтамақшы. Жалпы аумағы 5 гектар жерді алып жатқан бақта алманың 200 жүзімнің 170 түрі сынақтан өтуде. Ғалым алдағы уақытта тұрғындар мен қала қонақтарына қуаныш сыйлайтын жасыл желекке оранған жаңа ботаникалық бағы өсірмек. Құны 400 миллион теңге тұратын жоба 2031 жылы толықтай пайдалануға берілетін болады.
Исаев атындағы халықаралық эксперименталдық тәлімбақ башысы Қайрат Кәрімов атап өткенде, Орал шахарында алдағы уақытта тұрғындар мен қала қонақтарына қуаныш сыйлайтын жасыл желекке орнаған жаңа ботаникалық бағы өсіріледі. Құны 400 миллион теңге тұратын жоба 2031 жыл толықтай пайдалануға берілмек. Бақта қазір 180-ден астам жүзімнің сұрыптары бар. Сол жүзім енді бір жақсы қысқы аяздарға төзімді ол деген оны жабамыз ғой. Сын қар жапса, ол деген 40-45 градусқа дейін көтере береді үстіне қар жатқаннан кейін. Енді өкінішке орай алмаға биыл өте көп өнім жоқ. Биыл өнім жақсы болды, биыл көп алмаларын сұрыптар демалып жатыр. Енді биыл біздер деген алманың көшеттерін сатып жатыр, 10 мыңға жақын көшетіміз бар. Өзіміздің ауа райымызға бейімделген жазғы, күзгі, қыста пісетін сұрыптар. Декоративный кустарниктар сатып жатыр, сатып бастадық. Многолетний гүлдер соларды. Алдағы уақытта Ақжайықтағы алма шаруашылығының алға басуына Қайрат Кәрімовтың ізденістері өз септігін тигізбек. Биылғы жылы алма бағы өткен жылмен салыстырғанда аз өнім берсе, жүзімнің дәмі бал татыйды. Виноград жақсы, ораза нормальный. 2 жыл болды жұмыс жасаймын мында. Зарплата нормальный. Бүгінде өңірде алмалы алқаптардың жалпы аумағы 142 гектар болса, соның 118 гектары жеке тұрғындардың ауласында екен. Соңғы 9 жылда жаңадан бірде бір алма бағы егілмегенін ескерсек, ғалымға мемлекет тарапынан 11 гектар жер телімі ешқандай байқаусыз 10 жылға дейін жалға беріледі. Айта кеткен жөн, қалада ботаникалық бақ жоқ. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. 2021 жылы Батыс Қазақстан облысында 8 мектептің құрылысы жүріп жатыр. Білім ордаларының бой көтеру арқылы апатты және 3 маусымда жұмыс істейтін мектептерді алмастырады. Қазіргі таңда облыс бойынша 3 білім ошағы бала саны көп болуына байланысты 3 ауысымда сабақ береді. Олар Орал қаласында, Теректі ауданының Подстепный ауылы мен Ақсай қаласында орналасқан. Мемлекет басшысы 1 қыркүйектегі Қазақстан халқына жолдауында 2025 жылға дейін 1000 мектеп салуды тапсырғанды. Биыл облыс аумағында әлеуметтік мекемелерді салу үшін 6,2 миллиард теңге қаражат бөлінген қыруар қаржы есебінен 8 білім беру ошағының құрылысы жүріп жатыр. Оның екеуі республикалық қаржы есебінен бизнестің жол картасы бағдарламасымен 4 мектеп, 2 білім ошағы жеке инвестордың қаражатына салынуда. Қазіргі таңда 3 мектеп 3 ауысымда сабақ береді. На сегодняшний день у нас в области насчитывается 5-3 мектеп. Биыл 8 мектепті салу үшін 4 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінді. Қазіргі таңда құрылыс жұмыстары облыс орталығы мен ауылдық жерлерде жүріп жатыр. Жергілікті бюджет есебінен номері 33-ші мектеп және 60 орындық Касталов ауданына қарасты Сарғұдық ауылында салынып жатыр. Және бизнестің жол картасы бағдарламасы негізінде Бәйтерек ауданында, Янайкин және Шапов ауылында және облыс орталығында номері 18-ші мектептің құрылысы жүріп жатыр. Облыс орталығында бюджет есебінен бірнеше мектептің құрылысы жүріп жатыр. Қос фабрикасы ауданында номер 17-ші мектептің құрылысы жүріп жатыр. Көріп тұрғандарыңыздай, құрылысшылар білек сыбана жұмыстануда. Мамандардың сөзіне сенсек, құрылыс жұмыстарының баршасы келер жылдың 1-ші кварталында аяқталмақ. 300 балаға арналған 2 қабатты мектептің құрылысы көктемде басталды. Қазір таңда нысан басында 80 адам жұмыс істейді. Кладочные работы тоже на завершение уже. Құрылыс жұмыстары көктемде басталды. Мектеп 2 қабатты, 300 балаға арналған. Құрылыс материалдары жеткілікті. Жұмыс жоспар бойынша орындалуда. Естеріңізге сала кетейік, президент Тоқаев 1 қыркүйектегі жолдауында алдағы 4 жылда елімізде 1000 мектеп салуды тапсырды. Өткен жұмада өткен облыс активінде аймақ басшысы 66 мектеп салу керектігін айтқанды. Қазір таңда өңірде 10 мектептің құрылысы басталған. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Жыр болған жол мәселесі реттеле бастады. Бүкей Ордасы ауданында республикалық маңызы бар 103 шақырым жол күрделі жөндеуден өтуде. Жөндеу жұмыстарымен 2 компания айналысып жатыр. Алда Сайқын ауылындағы көше жолдарына асфальт төселеді. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен брифингте аудан басшысы Даумов Нұрлыбек баяндады. Аудандағы атқарылып жатырған ілкімді де ілгері істер жайлы алдағы сюжеттен білейік. 1,921,000 гектар аумағы бар Бөкей Ордасы ауданында 16,000 халық тұрады. 7 ауылдық округ,
20 елді мекенге бөлінген аудан ауыл шаруашылығы саласын дамытуға оңтайлы мекен болып табылады. Сол себепті тұрғындардың негізгі кәсібі мал шаруашылығы. 2007 жылы асыл тұқымды мал шаруашылығын дамытуға субсидия беріле бастады. Сол кезден бері шаруа қожалықтары 5 миллиард теңге көлемінде субсидия алған. Осының арқасында мүйізді ірі қара мал саны 84 мың басты құраса, қой мен ешкі 88 мың бас, жылқы 30 мың, түйе мың басқа жетті. Соңғы 10 жылда лизингке және қолма-қол қаржыға 587 әр түрлі ауыл шаруашылық техникалар алынса, оның 239-ы трактор екен. Шет елден асыл тұқымды мүйізді ірі қара малдың аналығын импорттауға бағытталған жұмыстар басты назарда. Сыбаға бағдарламасы бойынша Ресей, Беларусия және Венгрия елдерінен шаруа құжаттарымыз соңғы жылда 1083 бас герифорд және ангус тұқымының қашарларын сатып әкелсе, биылдың өзінде 250 бас ангус сатып алынды. Мал шаруашылығындағы жүйелі жұмыстар мен оң нәтижелі мал басын асылдандыруға жақсы әсерін тигізіп келеді. 2014 жылы ауданда 7 асыл тұқымды шаруашылық болса, қазіргі таңда олардың саны 25-ке жетіп отыр. Бағымдарында 10 мың бас мал өсірілуде. Бөкей ордасын Оралмен жалғайтын асфальт жол жоқ. Аудан халқы талай жылдар бойы жол азабын көруде. Бөкей ордасы ауданына жол салуға қаржы бекітілді. Бірақ ешбір мердігер оған білек сыбана кіріспей отыр. Қазіргі таңда 103 шақырым болатын республикалық жолдың күрделі жөндеу жұмыстарымен екі мердігер компания айналысуда. Алайда жұмыс барысы баяу. Сол себепті ауа райының қолайсыз кезеңінде жолаушылар жыл сайын жол азабын әбден тартып келеді. Бұл жұмыстар объективті және субъективті себептермен баяу жүріп жатқаны көрініп тұр. Объективті дегенім, бастапқы кезде қажетті қаржыландырмауы, ауданымыздың шалғай орналасуы, мердігерлердің өз жұмыстарын дұрыс жоспарламай, қажет деңгейге шыға алмай жүрген де анық. Дегенмен, ағымдағы жылдың шілде айында Өнеге Бесен Сайқын 53-103 километр жол құрылысы өз бастауын алды. Жол құрылысының қарқыны төмендетпеуге жұмыстанатын боламыз. Қазіргі уақытта аудан бойынша 11 километр асфальт жабыны төселді. Жылдың соңына дейін аталған жол учаскесіне асфальт жабының жалпы ұзындығы 45 километрге дейін жетеді деп күтілуде. Аудан орталығының көше жолдарына асфальт төсеу жұмыстары да күн тәртібінде. 2020 жылдан бастап Сайқын ауылының көше жолдарына асфальт төсеу жұмыстары басталған еді. Бүгінде 15 көшенің 13-ші аяқталып, 2 көшенің асфальт төсеу жұмыстары қыркүйек айында толық тәмамдалғалы отыр. Оған қоса Бесен ауылының кірме жолына асфальт жабын төсеу жұмыстары басталды. Шежіресі бай, тұңғыштардың мекені болған өнер мен өркениеттің орталығы саналатын Бөкей ордасы ауданында жол мәселесі толық шешімін тауып, ордалықтар жуық арада тақтайдай жолмен қатынаса деген үміт бар. Мирман Нұрманұлы, Мирбуат Жагипаров, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы. Орал қаласында «Достық дружба» атты ерлер арасында волейболдан ашық турнир басталды. Жарыста еліміздің түкпір-түкпірінен келген 6 команда бақ сынауда. Командалар өзара бір-бір ойыннан өткізеді. Сайыстың жеңімпаздары мен жүлдегерлері 18 қыркүйек күні марапатталады. Аталмыш жарыс қала күніне орай ұйымдастырылып отыр. Соревнования проводятся в двух возрастных категориях. Турнирге мықты волейболшылар келді. Атап айтқанда Қызылорда, Ақтөбе, Атырау және жергілікті екі команда сынға түседі. Жарыс жоғарғы деңгейде өтеді деп ойлаймыз. Бұл сайыс волейболдан ел біріншілігіне дайындық іспеттес. Командаларға сәттілік. Қадірменді телекөрермен, бүгінге келтіскен ақпараттар легі осындай болды. Әрі қарай сөз кезегін әріптесім Сергей Уланов жалғастырады. Сергей, в Казахстане о повышении цен заговорили даже власти. Да, заявление о том, что рост цен на ГСМ влияет на стоимость одежды и обуви, сделал глава Нацбанка Досаев. Помимо этого, в Казахстане практически все товары и услуги дорожают. Да, ситуация действительно сложная, и жаль, что за все приходится расплачиваться населению. Тебе слово. Добрый день, уважаемые телезрители. Вы смотрите новости в эфире телеканала ТДК-42. Продолжается рост цен на ГСМ, что ускоряет рост цен на одежду и обувь. Такое заявление сделал глава Нацбанка Досаев. Похоже, рост цен заметен уже не только простым жителям страны, но даже властям. Как известно, подорожали основные стройматериалы. Это может похоронить всю строительную отрасль, говорят эксперты. Цены на автомобили также растут. Эти ценники очень четко коррелируют с курсом валют, так как компоненты автомобиля покупаются за евро или доллары. Что еще подорожало? Рост цен достиг пика в 2021 году. Первая причина – это высокий рост цен на непродовольственные товары. Причем подорожали не только импортные, но и те, что производятся внутри страны. Подорожали и продукты. Так мясо всех видов дорожает по всей стране.
парламенте рост цен на продукты уже назвали угрозой продовольственной безопасности. Ведь семьи на продукты питания тратят уже больше половины своего дохода. Одной из причин подорожания продуктов называют сговор торговых сетей. Причем дорожают продукты только в Казахстане. Остальным странам Евразийского союза удается сдерживать рост цен. Инфляция в августе этого года выросла. Рост цен на продовольственные товары вызывает рост инфляции. Наибольший рост цен наблюдается в Туркестане, Нур-Султане, Кызылорде. Первые руководители госорганов и акимы должны усилить работу по сдерживанию цен. Министерство торговли, в соответствии с поручением главы государства, в рамках комплекса мер противодействия инфляции нужно четко координировать работу по сдерживанию цен. Как заметил глава Нацбанка Досаев, непродовольственные товары тоже разгоняют инфляцию. Так, бензин на казахстанских автозаправках начал постепенно дорожать. После модернизации нефтеперерабатывающих заводов страна может самостоятельно формировать стоимость топлива. Однако государство уже не вмешивается в этот процесс. В развитых странах, если нефть упала в цене, то и бензин падает. В Казахстане эта схема не работает. Да, если нефть подорожала, то и бензин станет дороже. Но если нефть подешевела, цены на АЗС назад не откатываются. Если дорожает бензин, значит, дорожает и логистика, а значит, и конечная цена доставленного товара для потребителя будет тоже выше. Инфляция непродовольственных товаров в августе выросла на 0,1%, составила 7,3%. На фоне роста цен производителей и восстановления спроса продолжается рост цен на ГСМ, что также ускоряет рост цен на одежду и обувь. В Казахстане дорожает и ком-услуги. На конечный уровень тарифа оказывает влияние уровень цен на уголь. Казахстан входит в десятку крупнейших угледобывающих стран мира, но уголь все равно каждый год дорожает, причем к холодам. В этом признался министр Атамкулов. Ясно, что любое удорожание угля еще раз подстегнет инфляцию. Дело в том, что 80% электроэнергии вырабатывается с помощью угля, и цена черного золота – важнейшая часть тарифов. От этих тарифов зависят цены на все остальные товары. Горожане платят за подорожавший уголь дважды – в цене за свет и в цене за все остальные товары. Ведь для их производства тоже нужно электричество. Бауыржан Шайхметов, Ахмедияр Ильясов, столичное бюро ТДК-42. Почти 85 тысяч казахстанцев оградили от влияния и пропаганды деструктивных течений в интернете, заявили в Комитете по делам религий. Между тем, все больше опасных источников уходят в онлайн-режим. В 2020 году в республике заблокированы более 5 тысяч таких сайтов, противостоять которым пока не так просто, говорят теологи. Обратить внимание на возможности интернета и социальных сетей предложил Назарбаев еще в 2012 году. На встрече с представителями религиозных объединений и конфессий он отметил, что информационные технологии нередко используются для разобщения общества. А с этим надо бороться, укреплять духовные скрепы и использовать интернет во благо верующим. Уже через год появился портал «Казыслам» – единственный интернет-ресурс, пропагандирующий работу государства в сфере религии. Это информационно-познавательный сайт, рассказывающий о том, как совмещается светская жизнь и духовная. Когда религиозные объединения, как и другие сферы, перешли на цифру, правильная постановка вопроса очень важна, говорят представители сайта. На сегодняшний день в связи с переходом секты и нетрадиционных течений в интернет-пространство Духовное управление мусульман Казахстана, мечети, Комитет по делам религии, а также и наш сайт, мы все ведем усиленную работу в этом направлении, регулярно проводим и опросы населения. Например, мы спросили, где вы получаете знания по религии, большинство ответило, что именно в интернете. Сейчас у каждого в руках телефон и разнообразие информации. Своеобразным просветителем и воспитателем выступает интернет. Вот где простор для работы с молодым поколением, и чем популярнее сайт, тем большим уважением и вниманием он пользуется. Наш сайт знакомит пользователей с религиозными и духовными ценностями народа. В день наш портал посещает от 3 до 5 тысяч человек. В месяц более 50 тысяч. Наш портал – это диалоговая площадка для сторонников религиозной политики государства, на которой представлена информация о призыве к добру и милосердию. Свобода вероисповедания невозможна без межэтнического согласия, говорят в Ассамблее народа Казахстана. Если каждый этнос чувствует себя свободно, то и религию он исповедует без оглядки, уверены общественные деятели. 18 конфессий уживаются мирно потому, что есть единство и согласие более чем 130 этносов. И это нельзя не ценить. У нас и так сейчас хорошо, но хотелось, чтобы еще лучше было. Чтобы мы ценили то, что у нас сегодня есть.
не поддавались на провокации, не поддавались вот на эти вот разного рода выпады. Нету ничего ценнее согласия в обществе. Если не будет согласия в обществе, то ни одно государство не состоится. Мирное существование разных наций, разнообразие культуры, привычек, своих традиций, вместе с тем, единых интересов в преддверии 30-летия независимости, как раз и есть наше главное достижение. В этом уверены наши спикеры. Хотя у нас светское государство, вопрос религии возникает неоднократно и не раз. В свете последних событий в Афганистане, в Сирии и в других республиках, вопрос межэтнического согласия, о котором говорил глава государства, все еще важен. Гульнара Умарова, Олег Писаренко, ТДК 42. В Западно-Казахстанской области увеличится тариф на транспортировку электроэнергии. Об этом сообщили в АО «Запказрэк». Дополнительные средства пойдут на увеличение ремонтного фонда. В настоящее время в области ведется работа по замене линий электропередачи и оборудования в рамках инвестиционной программы. Все подробности далее. В текущем году в рамках инвестиционной программы на модернизацию сетей и оборудование электроснабжения в Западно-Казахстанской области выделено 439 миллионов тенге. На эти средства планируется модернизировать 25 километров электросетей, что составляет всего 0,5% от общей потребности, сообщили энергетики. Поэтому с целью ускорения темпов модернизации с 1 октября текущего года в регионе ожидается увеличение тарифа на транспортировку электроэнергии. С 1 октября будет преобразовано новое предприятие, будет ТО. Антимонопольный комитет утвердил тариф с 5,29-5,26, который существовал в АО, сейчас будет 6,18. Это где-то около 0,92 тенге. Это где-то будет увеличено ремонтный фонд от 300 миллионов, который 295 был существовал, до 707 миллионов тенге. На сегодняшний день изношенность линий электропередач в регионе составляет более 80%. По словам энергетиков, реконструкция сильно отстает от уровня износа оборудования. Всего на балансе предприятия находится 860 километров сетей, и за счет денег, заложенных в тарифе, будет заменено всего 2%. В этом году поменяли мы около 2 километров кабельных линий 0,4 киловольта 10 домов живых поменяли в городе Уральск. Это у нас, значит, и Курмангазы 177, 179, значит, Зачаганский, Жангирхана 13, Жангирхана 18/1, значит, в Диркуле там кольцевая 14-16. Ну, около 10 домов поменяли, подземные кабельные линии поменяли. Кроме этого, работа по модернизации проводится и в районах. Так, в поселке Круглозерное были заменены опоры и линии электропередач на протяженности 3 километра 700 метров. Сергей Уланов, Айбула Джигапар, Александр Грабарев, ТДК 42. В Атырауской области активисты и местные жители недовольны методами борьбы с бродячими животными. Поводом волны возмущения стал объявленный городской ветеринарной станции тендер на сжигание трупов собак и кошек. Согласно условиям тендера, подрядчик должен до 31 декабря текущего года сжечь 2600 трупов животных. На это из бюджета выделено 3 миллиона тенге. В целях предупреждения распространения опасных инфекционных заболеваний трупы отловленных бродячих собак и кошек следует сжигать на специальном оборудовании. С таким заявлением местный акимат объявил тендер. Однако это имеет свой негативный эффект, возмущаются активисты. Они подозревают, что на это потребуется выделение дополнительных средств. И если бродячих кошек и собак станет меньше, по городу может увеличиться количество грызунов. Наш вариант, чтобы выделить эту сумму денег 3,5 миллиона тенге, вот как там примерно было выделено, лучше выделить эти деньги на стерилизацию и на обеспечение, как бы, вот этих же, как бы, как сказать, жилищ для животных, на корм, на стерилизацию, на ветклинике. По данным специалистов, на улицах города около 20 тысяч бродячих собак. Более половины из них ежегодно отстреливаются. Из бюджета на это в 2020 году выделено 5 миллионов 280 тысяч тенге. В 2021 году 3 миллиона 370 тысяч тенге. В отделе ветеринарии говорят, что они работают на основании поступивших обращений от граждан.
Мы работаем по обращениям от населения. Обращения поступают каждый день. Люди жалуются, что не могут зайти в магазин, потому что там стоят бродячие собаки. Также из-за животных дети не могут ходить в школу. В свою очередь, зооволонтеры вместе с местными жителями убедительно просят ответственные лица пересмотреть методы борьбы с бродячими животными. Адина Мауленхаза, Айбек Байзаков, Рустам Джумашев, телеканал ТДК 42, Атырауская область. Большая часть автобусов в Актобе недоступна для колясочников. Недавно местный автопарк пополнился новыми машинами, но многие водители еще не научились перевозить пассажиров с особыми потребностями. Как пользоваться откидными пандусами, показал Шахан Жолдасбаев. Под нужды инвалидов он адаптировал десятки объектов. Об уникальных проектах талантливого строителя расскажет Лейла Уесова. Общественный транспорт в Актобе не приспособлен перевозить пассажиров на колясках. Из 200 автобусов только 32 адаптированы. По актюбинским дорогам уже курсировали автобусы с такими подъемниками. Однако позже устройство демонтировали. Сейчас откидными пандусами могут воспользоваться пассажиры трех городских маршрутов. Люди пользуются, люди довольны. Я сам лично езжу по утрам, обычно езжу специально по этим маршрутам. У нас продвинутые технологии, у нас они под разными углами открываются. То, что вот эта конструкция есть, это замечательно. Но то, что для водителей нужно инструктаж такой проводить, вот это был момент, которым мне бы хотелось акцентировать внимание. 32 автобуса – это мало? Конечно, мало для нашего города. Но вот сейчас вот перевозчик говорит о том, что идут новые автобусы, идут новые маршруты. Доступную среду Шахан увидел за границей. И теперь шаг за шагом пытается создать такую же в Актобе. За каждой победой стоит тяжелый и упорный труд. К сожалению, городская инфраструктура до сих пор остается недоступной для людей с особыми потребностями. Это годами такая накопленная проблема. И она повсюду. Мы взялись за социальные объекты, чтобы была безбарьерная среда. Где-то этот вопрос мы решили. Но есть сфера обслуживания, это простейшие магазины, аптеки, другие места. Там, да, есть проблемы. Тротуары, остановки и даже подземные переходы представляют угрозу для тех, кто прикован к инвалидному креслу. Практически все пандусы установлены для отвода глаз. И спускаться по ним опасно для жизни. Это единственный подземный переход в Актобе, по которому горожане могут попасть в центральный парк имени первого президента страны. Его недавно отремонтировали, но колясочников здесь ждет настоящее испытание. В одиночку преодолеть крутой спуск по скользкой поверхности практически невозможно. Здесь нужна помощь как минимум двух-трех человек. И такие недочеты на каждом шагу, но Шахан не сдается и готов лично переделать все некачественные пандусы в городе. Девиз его компании – не стройте для нас без нас. Социальный проект «Пандус ОК» был признан лучшим в регионе. У талантливого строителя есть немало интересных идей, которые еще предстоит претворить в жизнь. Лейла Уэсова, Жомарт Кудайбергенов, телеканал ТДК 42, Актобе. Западно-казахстанец Кайрат Каримов известен своим трудолюбием жителям Приуралья. Уральский ученый выращивает яблони и виноград, скрещивая разные сорта. В его ближайших планах посадить как можно больше плодовых деревьев, превратив место посадки в ботанический сад. В планах руководителя Международного экспериментального коллекционного сада-питомника памяти Исаева Кайрата Каримова открыть в ближайшее время ботанический сад, который станет не только украшением Западно-Казахстанской области, но и внесет свою лепту в продовольственную безопасность края. Стоимость проекта – 400 миллионов тенге. Он будет полностью сдан в эксплуатацию в 2031 году. К сожалению, яблони, многие сорта в этом году отдыхают. В прошлом году, так как был обильный урожай, в этом году у нас 10 тысяч саженцев яблони. Это осеннего, летнего, осеннего, зимнего срока созревания. Если в текущем году урожай яблок не столь хорош, как в прошлом году, то виноградные плантации радуют своей плодородностью и ароматом. Урожай винограда в этом году хороший. Сам я работаю здесь 2 года. Сажаем и ухаживаем за насаждениями. Главное, что есть результат. Общая площадь посадки яблонь в Западно-Казахстанской области в текущем году составила 142 гектара. Из них 118 гектаров посажены в личных подворьях западно-казахстанцев. В основном садоводы разводят яблони, виноград же сажают не так часто. Дан Смиргалиев, Айбулат Джигапар, Александр Грабарев, ТДК 42. Немного о спорте. В Уральске стартовал открытый турнир по мужскому волейболу «Досток Дружба». На соревнования съехались 6 команд из разных областей Казахстана. Победители и призеры турнира будут награждены 18 сентября. Спортивное мероприятие приурочено ко Дню города.
Соревнования проводятся в двух возрастных категориях. Это юноши 2005-2007 годов рождения и мужские команды. В возрастной группе 2005-2007 годов рождения участвуют 6 команд. Это команды города Нур-Султан, города Павлодара, Атырау, Актюбе и две местные команды. Это были все новости к этому часу. Смотрите нас в социальных сетях и на сайте tdk42.kz. Спасибо за внимание и до встречи в следующих выпусках.